Кедендік одақтан Қазақстан неден ұтып, неден ұтылып жатыр? Астанадағы Айт-паркке осы сұрақтарға жауап беру үшін экономикалық интеграция министрлігінің өкілдері келу тиіс еді. Бірақ жан-жақты ашық талқылау болмай қалды. Очередной раз наши правительственные чиновники убегают. Біздің үкіметтік шенеуніктер кезектерет ашық әрі тікелей талқылаудан қашып отыр. Мені ағордадағылар естиді деп үміттенемін. Үкіметаралық қарым-қатынастарды реттеуі тиіс Айтжанова ханым біздің сұрақтарға жауап бере алатын бірде бір қызметкер таба алмаса, бұл оның министрлік үшін масқара. Ресей президенті Путин мен елбасы Назарбаевтың Екатеринбургтегі сөз тартысы бүгінгі жиынға ерекше әсер еткендей. Сарапшылар кедендік одақта ағаның рөлін атқарғысы келген көрші елді сынай бастады. Мәселен, қазақстандық өнімнің баға жағынан бәсекеге түсе алмауына екі ел арасындағы әлі шешілмеген түйткілдер себеп. Ресейдегі шағын кәсіпорын қазақстандық кәсіпорынға қажет бір бөлшекті өндіреді делік. Ол бізге жеткенше алдымен қосымша құн салығын Ресей бір салады. Елге келген соң тағы да сол салықты төлеуге мәжбүр болады. Сәйкесінше тауардың бағасы 20%-ға қымбаттайды да біз бәсекелестіктен қағыламыз. Путин мен Назарбаевтың капитал экспортына қатысты сандарға келіспей қалуы да сөз болды. Ірі аграрлық шаруашылықтың директоры Иван Сауэр бір жағынан Путиннің айтқан сандары қуантады дейді, алайда таяқтың екі ұшы барын жасырмайды. Кеше Қазақстан тарапы Ресей бизнесіне құйған инвестициясы 1 миллиард 700 миллион, ал ресейліктердікі тек миллиард қана деген сандар келтірілгенде менде екі ұшты ой қалыптасты. Бір жағынан экономикалық әлеуеті Ресеймен салыстыруға келмейтін Қазақстанның инвестициясының көршілерден асып түсуін мақтан тұтуға болады. Бірақ осыншама қаражат неге отандық экономикаға салынбайды деген ой туады. Мен кәсіпкер ретінде қазақстандық аграрлардың Ресейдің нарығына көптеп шығатынын білемін, ал керісінше бізге қарсысын қойған олардың бизнесмендері есімде жоқ. Иван Сауэр Қазақстанда инвестициялық климаттың либералдығына күмән келтірмейді. Сөйте тұра Қазақстан капиталының неліктен Ресей асып жатқандығын түсіндіре алмады. Әзірге сарапшылар мен президент Назарбаевты кедендік одақ аясында Қазақстанның инвестиция құю жағынан болса да алға шыққаны қуантады.